Ақтауда қайтыс болған екі сарбазды жерлеу рәсімі Оралда және Қостанайда өтеді. Ал бүгін Талдықорғанда Ақтөбедегі әскери институт курсанты 19 жастағы Әділ Ақылбектің денесі жер қойнына табысталды. Мейрам күні дене жарақаттарын алған жігіт қаладағы ауруханаға қайтыс болған еді. Ем қабылдау орны оны ес-түссіз жағдайда алып келген. Қайтыс болған сарбаздың анасының айтуынша, олдан қаралы хабар келгенге дейін ол 1 сағат бұрын телефонмен сөйлескен. Баласының даусын соңғы рет естіген сәтте көңіл күйінің көтеріңкі болғанын және келемін деп уәде бергенін айтады. Көп уақыт өтпей институттан қоңырау шалғандар Әділ Ақылбектің уланып қалып, жансақтау бөліміне түскенін жеткізген. Бірден жолға шыққан Әділдің анасы ұлымен кездесіп үлгермеді. Там уже в Алматы нам уже сообщили, что он уже скончался. Скончался, сказали, от многочисленных травм. Причем тут отравление и причем тут травмы.